армысыздар көрірмен, биылғы жылдың басы президент қасым жомарт тоқаевтың кейін көлемді сұхбатымен басталып отыр сұхбат егемен қазақстан газетінің бүгінгі нөмірінде жарияланды президенттен сұхбатты белгілі ғалым қазақ газеттері жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры дихан қамзабекұлы алған мұнда президент көп жайтты айтқан президенттің үлкен сұхбатынан біз оның қанды қаңтар оқиғасына қатысты айтқандарына назар аударамыз сұхбат алушыға берген жауабында президент былай дейді мен бұл туралы көп ойландым әлі де жиі ойланамын меніңше қасіретті қаңтар оқиғасына жылдар бойы қордыланған әлеуметтік экономикалық проблемалар жалпы тоқыраудың билік қоғамды аздырып тоздыруы себеп болды бұл айтпаса да түсінікті жайт мен 2019 жылы президент болып сайланғаннан кейін мемлекетіміз саяси жүйені демократияландыруға қоғамдық өмірге еркіндік сипат беруге экономика монополиядан арылтуға бет бұрды ашығын айтсам осы жаңа бағдарымыз кейбір ықпалды адамдарға мүлде ұнаған жоқ олар бұл өзгерісті елімізде әбден тамыр жайған жүйеге және билік құрылымындағы өздерінің ерекше мәртебесіне төнген қатер деп қабылдады мұндай адамдар елдегі өзгеріске астыртын кейде тіпті ашық қарсылық білдіре бастады ақыр соңында реформаның бетін қайтарып өздеріне ыңғайлы бұрынғы қалыпқа оралу үшін бәрін Тасталқан етуге шешім қабылдады Жоғар лауазымды тұлғалардан тұратын бұл топтың күштік құрылымдарға да қылмыс әлеміне де орасан зор ықпалы болды сондықтан билікті күшпен басбалуға балуға бел буды тергеу мәліметтеріне жүгінсек олар 2021 жылдың ортасына таман дайындыққа кіріскен сосын үкімет сұйытылған газдың бағасын күрт өсіру туралы жан жақты ойластырылмаған құқықтық негізі жоқ шешім қабылдады маңғыстау облысында арандасушылардың айтағына ілескен жұрт шеруге шықты сол кезде үкімет менің тапсырмаммен арнаулы комиссия құрды оның мүшелері қоғам өкілдерімен кездесіп ортақ мәмілеге келу үшін бірден аймаққа барды бірақ наразылық шерулері экстремистік сипат алды оны көйлер дереу өз мүддесіне пайдыланды. бас прокуратураның тергеуінен қаңтар оқиғасының бірнеше толқынмен өрбігенін көруге болады шерулер алдымен маңғыстау облысында басталды көп замай басқа да де жайылды. орталық билік және әкімдіктер жағдайды реттеуге тырысқанымен ел ішіндегі шиеден шиеленісіп кетті ортақ мәмілеге келу үшін жүргізілген келіссөздер мен диалогке толқуды үйімдастырушылар еш мойын бұрмады көптеген аймақта алғашқы қақтығыстар басталды мұның бәрі арнайы дайындалған жансыздары арқылы жағдайды одан әрі ұшықтыруға тұрысқан қас көйлер үшін іздегенге сұраған болып шықты осындай аса күрделі жағдайдың өзінде құқық қорғау органдары күш қолданбай сабыр сақтады бұл екінші толқын жетекшілері ымыраласқан топтың айтқан екет және лаңкестермен оның ішінде сырттан келген лаңкестермен байланысы бар қылмыстық топтар өршеліне іске кіріскенде үшінші толқын басталды олар арнаулы технологияны арандатушылар мен қарақшыларды пайдаланып бейбіт шерулерді жаппай тәртіпсіздікке ұластырды ұрып соғу қирату өртеу өзгенің мүлкін қасақана жою белең алды Дүрбелен кезінде қарулы радикалдар мен лаңкестер бір мезетте бір ғана бұйрықпен мемлекеттік органдардың және күштік құрылымдардың ғимараттарына қару жарақ дүкендеріне құқық қорғау әскери бөлімдердің қоймаларына шабуыл жасады мұндай оқиға алматыда ғана емес бір қатар облыс орталығында да болды қаңтар оқиғасы кезінде үш мыңнан астам қару қолды болғанын айта кеткен жөн оның ішінде автомат пулемет тіпті гранатомет және басқа да атыс құралдары бар оған қоса көлік инфрақұрлымы және телекоммуникация нысандары шабуылға ұшырады қарақшылар мен лангестер өзіра ұйымдасы бір бірімен тығыз байланыста әрекет жасаған тағы да қайталап айтқым келеді қаскөйлердің мемлекет мемлекеттік төңкеріс жасамақ болған жоспарын жүзеге асыру үшін экстремистер қылмыстық топтар және әсіре діншілдер бірге қимылдады олардың мақсаты ел ішіне үрей туғызу мемлекеттік институттардың қызметін тұралату конституциялық құрылымның іргесін шайқау ақыр соңында билікті басып алу еді сол кездегі ахуал өте күрделі болды еліміз құрдымға кетуге шақ қалды бұған жол бермеу үшін барлық іс әрекетті күндіз түні және сағат сайын тікелей өзім бақылап отырдым ішкі істер арқылы ақорда резиденциясына түрлі шабуыл жасалғалы жатыр соған жүп көліктері пайдаланылады деген ақпарат жетті маған бас сауғалап резиденциядан кету тіпті шетел асу туралы ұсыныс бірнеше рет айтылды бірақ мен бұған үзілді кесілді қарсы болдым теледидар арқылы жасаған мәлімдемелерімнің бірінде қандай жағдай болса да жұмыс орнымда қалатынымды ашық айттым екі апта бойы тапжылмай да болдым күн түндемей шығыл шұғыл жиналыстар өткіздім сол аласапыран күндерде мемлекетімізді сақтап қалу елдегі заңмен тәртіп үстемдігін қалпына келтіру ең басты міндет еді қаңтар оқиғасының себеп салдарын бұрмалап көрсетудің қажеті жоқ турасына көшсем бұл халық көтерілісі болды деген пікірлер қылмыстық әрекеттерді ақтау үшін айтылуда барып тұрған бұзақыларды батырға балап жұртты араңдататын әрі жауапкершіліктен жұрдай сыңаржақ пайымдар қылмыстық психологияның қоғам санасына сіңуіне әкеп соқтырды мұндай әңгімелер ұлттық қауіпсіздікке және халықтың жайма шуақ қатер төндіретін жаппай тәртіпсіздікке шақырумен парапар. бұл өте қатерлі үрдіс сондықтан осындай жүгенсіздікті сынға алу мәселесіне келгенде мемлекет пен қоғамның ұстанымы ортақ болуы керек мен бұған сенімдімін құрметті көрермендер ютуб арнамызға жазылып осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар